Иттің бәрі таз емес. Қостанайлық Игілік Қарманов жарты ғасырға жуық құмай тазыларды сақтап қалудың қамымен жүр. Жеті ғазынаға жататын құндылығымызды ертерек есепке алмаса, өзге ел емденіп немесе құрып кетуі мүмкін дейді. Ол жыл сайын көрме ұйымдастыру қажеттігінде айтады. Сонда ғана тазы ұстаушылар қатары еселене түсетініне сенімді. Аңшы иттердің бүгінгі жай-күйі туралы тілшіміз тарқатсын. Заречный ауылының тұрғыны Игілік Қарманов ес білегелі тазының таза тұқымын сақтаумен келеді. Қазір төрт тазысы бар. Тұқымдарын Ақтөбе, Қарағандыдан алдыртқан иттер малғораның бір шетіне жайғасқан. Тазы жарғақ құлақ боп, сосын шашақ құлақ боп екіге бөлінеді. Жарғақ құлақ дегеніміз өзі денесінде жүндес болмайды, тақыр болады. Батыста көбінесе ыстық жерде жарғақ құлақ, яғни тақыр тазылар көп мекендеген. Ал енді осы орталық Қазақстанда Қарағанды, Қостанай, Көкшетау, Құмай тазы деп қысқа бейімделген, суыққа бейімделген тазылар. Жүгірген тазының жылдамдығы сағатына 70-80 шақырымға дейін жетеді. Дұрыс бағып қақса, түлікі қоян, ал жүрек түсі қасқыр алады. 7-2 рет шығып, сол қоянға шығамыз. Біз тазыларымыздың. Ол жалар әртүрлі бір қоян болады. Кеуізде бір 5 қоян аламыз. 4-5 сағат кетіп қаламыз. Кейбіз қараңғы түскенше жүреміз. Багира деген ұрғашы тазы, жас екіде құмай тазы, шашақ құлақ аңда аулағанда қоянның түлкінің терісін жыртпай қожайына келгенше ұстап тұру. Біреуі жүйрік болады, біреуі алғыр болады, біреуі тез бұрылады. Облыс аумағында тазы ұстаушылар Амангелді Науырзым ауданында ғана бар, яғни саны некен саяқ. Итбегілердің басын жиі қосып тұрса, ұлттық құндылығымызға тиісінше көңіл бөлінер еді, дейді Игілік Қарманов. Ал қоянға түлкіге жүгіртіп тазылардың алғырлығын байқайтын сайыстар қызығушылық танытушылардың қатарын еселей түсуі ғажап емес. Әділ қазылар болады. Алматыда бар, Астанада бар, сол кісілерді шақырып, облыс көлемінде біз выставка өткізуіміз керек. Жаңағы тазының мүшесін, бойын, жаңағы басының ұзындығын, жаңағы құйрығының ұзындығын, соның бәрін өлшейтін кәдімгі лицензиясы бар, сарапшылар бар. Сондайды өткізсек, біз бір этаптан өтер едік. Сол кезде тазы ұстайтын жігіттердің, аңшылардың басы қосылар еді. Тазының өзге иттен ерекшелігі сол, бұлар өлексе жемейді, лас жерге жатпайды. Күніне екі рет тамақтандырса да жеткілікті, бірақ рационда ет болғаны абзал. Ал келесі күні тек құнарлы сұрпамен шектесе де болады. Ал аңшылыққа шығар алдында бір күн бұрын шикі ет беруден бас тартқан жөн, себебі тазының жүректігі жоғалады, демі жетпей қалады. Қазақ тазыны тіркеу мәселесі өзекті бүгінде, себебі құжатсыз қанша жерден асыл тұқымды болса да қазақ тазы көп иттің бірі болып қала береді. Игілік Қарманов осы оқылықтың орнын толтыруды армандайды. Данияр Сұлтанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, хабар 24.